Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Бүгінгі біздің жасайтынымыз этносәукеле. Этносәукелемізді бастамас бұрын біріншіден қалай жасауға болады деп айтайын. Бірінші мысалы үшін мынау 30 сантиметр, былай мына жағынан да 30 сантиметр, мына жағынан 40 сантиметр қылып бір бетті аласыздар. Соған мына үлгіні жасап көрсетейін. Мына ең шетіне 7 сантиметр. Астыңғы жағында міне барлық ең последний точкаға соғанға дейін мына қосылады. Одан кейін мына жақ екінші жақ шеттен тағы да 8 сантиметр сол точкалаймыз. Осы точкадан мына ең шетінен 0,3 сантиметр қалдырып қосамыз точкаға. Осының точкаға қосты. Одан кейін мына высотасы алдыңғысы бізде 35 сантиметр. 35 сантиметр болу үшін бірінші астыңғы жағын біз прямой болмайды ғой, ол басқа келген кезде домаланып келеді. Ең шетінен, мына қағаздың шетінен өлшесеңіздер 1,2 миллиметр. 1 сантиметр 2 миллиметр сонда. 1,2. Осынша точка алып аламыз осы. Одан ары қарай мына жерге мына нет прямо қосылатын точкамыз қосылатын жер 9,6. 9,5 да болады, 6 дей берем. Осыны бүйтіп доғаландырып әкеп қосамыз. Одан кейін осы точкадан 3 сантиметрге дейін прямо кетеді. Осы қағаздың бойымен бірдей болып 3 сантиметр. 3 сантиметр жерде прямо кетеді. Одан кейін барып қайтадан көтеріледі. 8,5 сантиметрден, міне 8,5 сантиметрден уже мына точкаға дейін қосылады. Бұл точка мына қағаздың үстінен 3 сантиметрге, 3 миллиметрге биіктікте. Мына қарасаңыздар не көрініп тұр. 3 миллиметрге. Мына ең соңғы точкамыз 1,2. Мына жақ сияқты тоже 1,2 миллиметрге көтеріліп тұр. 1,2 миллиметр. Соны енді бір-біріне мына точканы мына точкаға бүйтіп қосамыз. Доғаландырып. Енді мынау арқамыз бізде 40 сантиметр. Бізде 40,5 сантиметр. 40,5 сантиметр. Так. Алды 35. Енді мына точканы келтіру үшін 35 сантиметр мына жерден өлшеп аламыз. Мына точка келген 35. Мына жерден мына жерге дейін 6 сантиметр. Қарасаңыздар. 6 сантиметр. Мына жаңағы тура мына нет кеткен жердің точкасы мына жерге дейін төбесінен өлшесеңіздер 4,2. Мына ара қашықтығы 5,2. Одан ары қарай мына жаңағы ровный бірдей түзу сызығымыз мына жерде бізде көтеріліп келеді. Бұл жерде 1,5 сантиметр. Точка. Высотасы 3,5. 3,6 сантиметр. Мына высотасы. Мына өйткені жоғарыланып келе жатыр ғой. Одан кейін мына жерде 5,2. Мына жері точкамыз 1,5. Мына жақта міне тағы да 5 сантиметр. Мына точкаға келіп қосылады. Негізі бізге 40 сантиметр керек, значит біз 5 сантиметр төмен аламыз, 5 миллиметр. Мына точкаларды бүйтіп қоса саламыз. Сол кезде бізде ровный әдемі 40 сантиметріміз шығады. Болды. Енді осыны кесіп аласыздар да. Мынау центр, мына алда центр болады. Мынау алды болады, өйткені алдыңғы жағы төмен түсіп тұр. Сол жерден бүктеп аласыздар да, фетрден жасай бересіздер. Фетрде 2 қабаттап. Сонда ол әдемі болып шығады. Оны соны қатырудың қажеті жоқ. Мен кесіп дайындап қойдым. Қарасаңыздар. Все. Тура сол бойынша кесіп алдым. Енді осы бойынша жасаймын.
екі қабаттап сырып тіктік бәрін. Енді осыны енді қаптаймыз. Барқытымызды крайт етіп қойдық, дублерінді жабыстырып. Енді міне осыны біріктіріп бір-біріне тігеміз. Мына сәукелеміз. Төбесі мына жері 11,5 сантиметр, былайынан 9 сантиметр болып шықты. Қырынан қарағанда осылай. Ниетіне сәукелеміздің сыртын қаптап, әртүрлі өрімдерді бұрынғы заманның тесмасына ұқсаттырып тігіп жатырмыз. Бисерлетіп, тастармен, стеклярус, блеска бәрін араластырып тігіп отырмыз. Барлығы енді қолдың жұмысы. Бисерді ақырындап мына жерде 2 түрлі тесма, жоқ 2 емес, 3 түрлі тесма. Біздің сәукелеміз уже бітейін деп жатыр. Біз алдыңғы видеода көрсеткен мына терімен қалай жұмыс істеу керек екен. Сол бойынша қарауларыңызға болады. Міне ақырындап енді бусыларына келдік. Бусыларын бір-бірлеп бәрін тізіп тігіп жатырмыз. Енді міне осымен бітеді біздің. Міне құрметті көрермендер, біздің етмес сәукелеміз аяқталуға жақындап қалды. Егер ұнап жатса лайк басып, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып отырыңыздар. Енді келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Менің каналымды үзбей қарап отырыңыздар. Келесі көрсетілімде осындай бөріктерді жасап көрсетемін.